Армысыздар, қалың елім, қазағым, ассалау мағалейкім, алталаш. Екі ұлын жетелеп, тауасып, таспасып, Америкаға қашып жеткен қазақ әйелінің, қазақ қызының таң ғажайып хикаясын сіздерге жеткізуден бұрын, алдымен осы қазақ әйелі туралы қысқаша таныстыру бере кетейік. Жұрттың бәріне белгілі, мен Серікжан Біләшұлымын. Ал қасымда отырған бұл қазақ қызы Жәмила Мәкен. 2017 жылдан бастап Қытайда қамалған бауырына, Қытайда нақақ қамалып қалған әкесіне және Қытайда нақақ қамалып қалған күйеуіне араша сұрап, белсенділік танытып, өзінің қайтпайтын қайсарлығымен үш қазақтың азаматын Қытайдың концлагерінен құтқарған батыр әйел, ең соңында Қазақстанда қақ байлауға қудалауға ұшырап, Қазақстан ұлттық қауіпсіздік комитетінің теперішіне шыдамай Түркияға қоныс аударады. Содан сол Түркияның өзінде жұмыс тауып істеу қиын болып, Түркияның өзінде қымбатшылық, жұмыссыздық қинаған сәтте шарасыздан адамзаттағы демократияның және еркіндіктің ту ұстаушысы болған Америкаға жетуге бел буады. Бірақ Американың визасын ала алмаған. Нәтижесінде осы Америкаға жетудің заңсыз жолыменен Оңтүстік Американың мың сан тауын тасын көлін суын басып отырып, балапанын екі балапанын аузына тістеп, демократияның отаны Америкаға жетеді. Енді осы барыстағы біраз әңгімені сіздерге жеткізейік. Бұл видеомызда біз Америкаға жетуді үгіттеп насихаттап отырған жоқпыз. Бірақ қазақ қызының қандай қайсар болатынын, ұрпағын аман сақтау үшін, өзінің амандығы үшін, тіпті анау Алпауыт Айдағардың аузында қалған қазақтың үш ер азаматының амандығы үшін қандай бодаулар бергендігін жұртқа жеткіземіз. Ендіше, Жәмила Мәкен, Америкаға қош келдің. Менің атым Жәмила Мәкен қызы. Мен Серікжан аға айтты, білесіздер, енді Қазақстанның жерінде де сол Қытайда қамалған туысқанымды іздеп жүргеніне көп кісілер мені танитын шығарсыздар. Мен сол Қазақстандан көптеген сол Қытайдағы туысқанымдарды іздеу үшін Қазақстанда енді көптеген неге душар болып, мысалы Қытай консуласының алдына шығып туысқандарды іздеу үшін ол жерде мен ұсталып, іштарап салып, одан балаларды саяхатқа сыртқа шығарып келейін десем, аэропортта қиын болар ұстап, сөйтіп сондай көптеген нені көрдік. Жүрегімде кешке сен сол ойлайтын, таң атты болды ойлайтын, мен бүгін кім ұстап кетеді, мені бүгін және қандай дұрсарда болармын деп, сосын екі баланы алып Түркияға кетуді ойладым. Өйткені менің балаларым кішкене. Сосын 21-12 айдың 18-і біз Түркияға келдік екі баламды алып. 21-ші жылы, иә. Енді 23 жылдың аяғында міне Америкада отырсың. Иә, 23 жылдың аяғында міне. Ал енді сөздің тоқетерін қайырайық. Қазір осы Америкаға, сол Стамбулдан Америкаға жету үшін жалпы қанша уақыт жұмсадыңыз? Мен осы Стамбулға келгеннен кейін, Стамбулда жұмыс істеп екі баланы бағу маған қиын болды. Маған қайту жолы жоқ, өйткені балаларды тәрбиелеуім керек, оқытуым керек. Сосын мен басқалай көптеген жолды ойландым. Еуропаға кетейін ба, анда кетейін ба, мында кетейін ба деп. Сосын осы жылдың, 23 жылдың 11 айдың 7-сі күні мен жолға шықтым. Стамбулдан жолға шықтым. Ең бірінші біз Стамбулдан
Сан-Паулуға ұштып. Бразилияның Сан-Паулуына ұштып. Жалпы осы Стамбулдан бастап Америкаға жеткенге дейін қанша күн кетті? 7 күндей кетті. 7 күн кетті. Қанша ақша жұмсадыңыз? Мен былай бүгін есептеп көрдім, бізге 15 мың доллар кетті. Екі ұл мен өзіңізге? Екі ұлым мен. 15 мың доллар жұмсап, 7 күнде тұтас Латын Американы кесіп, Америкаға келдіңіз. Бұл енді шынында өте қысқа уақыт және өте аз ақша. Иә, өйткені мен алдында елдерден сұрағанда былай айтқан жоқ, маған бұдан да көп ақша кетеді. Ал бір ай, екі ай сіз жетпейсің деп. Мен 11-ші айдың 7-сі күні шықтым. Бірақ та 7 күнде жетіп болдық осы немене Америкаға жолдан. Стамбул, Богата, Меделин, одан Манагуа, одан Панама, Манагуаға келіп, арасынан Гондурасы, Гватемала, Тапачула арқылы осы жаққа. Тапачула Мексиканың ең оңтүстік шекарасы. Иә, ең одан Мексиканың қай шекарасына келдіңіз? Біз Тапачуладан неге келдік? Оахакаға келдік. Оахакадан неге келдік? Мексика Ситиге келдік. Мексика Ситиден біз неге келдік? Ленасоға келдік. Сол Ленасодан келіп бір күн демалдық. Сосын ертесі таңертең сағат 10-да сумканы көтердім, екі баламды алдық. Ленасоның төте Американың шекарасына төте кірдім. Ол дәу қорған бар ма жерде? Қорған бар, анандай Мексиканың жағында қорған бар. Мен о уақытта былай қылдым. Өйткені тура сол шекарада америкалықтар таңертең не саяхат пайлы не саудалау бұл жаққа шығады екен. Мексика жаққа. Одан Мексика жақтағы адамдар Америкаға кіреткен тура сол жолда. Сосын мен ол мексикалық кейбіреулер балалары сол жақта оқиды екен. Сол жаққа ары-бері жүрген адамдардың арасына бірге кіріп алып, бірінші Мексиканың қолтындан бір қот бар екен сол жерде. Қарасам бәрі сол жерге теңге салып жатыр. Теңге дегенде анандай. Метал ақша. 5 пиццо. 500? Жоқ, 5 пиццо. Сені салғанда ашылып кететкенде. Сосын мен де барып салдым. Салсам ашылды, мен өтіп кеттім. Сосын ақ жолға, аман жолға тез болыңдар деп, және 2 пиццо одарға бердім, салып көріңдер дедім. Одар да салды, ашылды, өтіп кеттім. Сосын үшеуімізде алай өтіп кеттік. Өтіп кеттіп, сол бір 20-30 метр жүрген кезде Америка шекарасына. Американың несіне, территориясына уже кіріп болдық ол кезде. Бірақ та несіне, таможенаға алып жетпегенде 2 милиция күтіп тұрған. Ол сол ненің милициясы? Көші-қонның милициясы. Тұрып сосын документ деді. Сосын документ дегенде мен ол кезде кішкене қорқып, миымда не деп отырғаны, документ дедім, ол документ не деп қарап қаттым. Сосын олым паспорт, одар паспорт деді, олым паспорт, паспорт деп паспортты берді. Виза жоқ? Виза жоқ. Виза жоқ, паспортты көрді. Сосын немне, аман жолды сұрады, қанша жаста деп, мен кішкене олым. Мен кішкен олым 7 жаста. Ақ жолды сұрады. Ақ жолдың бойы биік болған сонша. Сосын ақ жолды қанша жас деп сұрады да. Ақ жолдың жасы 14-те. Айттық 14-те. Сосын мені сұрады. Ақ жолдан сұрады. Мынау кім болады деп. Ақ жол айтты ақылынша мама деп. Сосын мына ақ жол менің інім деді. Сосын паспортты көріп берді бізге. Арасында звондады ғой деймін бір телефонға. Звондап сосын бізді өткізді. Өткізіп болған соң біз таможенаға келдік. Таможенаға паспортты бергенде бізде паспортта ешқандай виза жоқ. Сол ана не
bastıratın yerde, tamba bastıratın yerde. Söz yerge keldik. Sosun pasportumda aldı da bizden nege? Nege, nemine, Yemenjinin işine, Koşuqonun işine kirgizdi. Kollarınızda közür kisen salmadın mı? Yok, hiç denge salmadım. Bağırıp, şakırıp olmadın mı? Yok, yok, yok. Korkas kedende, Kazakstan ve Kıtay şegarasında kedençiler, Korday kedende, bağırıp, şakırıp, jerdeu, Kuday usap. Yok, yok, yok. Özlerim Kuday siz. Men özümde çı, sözlerde kılmız keldi, korkıp, degen, ne kıldık, kırgın kezde, yok, odar, olay, yok. Bizge salem saldı. Welcome. Welcome night. Hoş geldiniz. Одан біз өткен кез таңертең good morning деп мен өзім таң қаттым. Мен сол кезде жылағым кеп кетті. Өйткені өзімді чи мен қылмыскер мынадар енді мені бір боқтайды. Енді не болса да мен өзім қылмыскер енді күтем не болса да деп өзімді қылмыскер қылып сондай бір қынал сезіп отырған кезде олар келіп бізге сәлем беріп одан сол кезде мен қатты жылағым кеп кетті. Сосын бізден сұраған кезде бірінші сәлемдесіп, сосын сіз бір жаққа келесіз ба деп, excuse me деп қағыз не қылды деп, деп сосын барып бізден мысалы қолымыздан нені алды, саусағымды алды, одан сілекемізді алды, немізді бір тексерді. Одан мен қатты бір не тенжан қорқып, олар маған айтады, неғым бар, қорқпап деп. Сосын мен сөйтіп бір түрлі ұлымдан сұрайды, маманға не болды, мамаң немене қорқады, абыржып, маманға не болды деп. Сосын мама сұрап жатыр, ана сені солай сұрап жатыр деп. Сосын мен ұлымға айттым, сен айтсы ағылынша түсінбейді, тек анандай қытайша оқыған, соған сөзді түсінбей не болып жаттым деп. Сөйтіп айтса, сосын ағы жолға айтыпты, ештеңке болмайды, ештеңке болмайды деп. Сосын бізді апарып ана жерге отырғыз қойып, сосын немне су әкеп берді, печенье әкеп берді бізге сол жерде. Одан сол сұрақ сұрады, ағы жолдан сұрады, сен жасыны немне сен мамаң әкең үйдің жағдайының бәрін сұрады. Ақжол айтады, мен әкемді көрмегелі 8 жыл болды деп. Сосын олар немне Ақжол алды, мен папам Қытайда деп. Алдына көрмегелі 8 жыл болды дегенде олар түсінбеген. Одан кейін сол Қытайда дегенде ода бәрін түсінгендей сияқты. Қытай консулагер дүниеге әйгілі ғой. Иә, иә. Сон түсінген сияқты, сосын а деп маған қарап қойып, күліп, енді ана күлкіденсі мен сол маған бір күш қуат бергендей сияқты. Ештеңке болмайды, қорықпа, деген сияқты. Енді себебі ондай жылы позицияны Қытайдан көру мүмкін емес. Қазақстанда ауылдың әкімінің өзі Құдайдың құлағын ұстап отырғандай болады. Ал сен Американың, білде Американың кеденінде бір жылы мейірім позицияны көрдің. Иә, иә. Өйткені жол бойы содардың полициясы сенден сөз сұрау үшін excuse me, сенден рұқсат сұрайды. Сұрауға бола ма, былай жерге отырыңыз, алай, былай. Мен сосын бірден кейін ойладым енді. Бірінші мен жылағым келді, чында. Әсерленіп, чында. Сосын ойладым, мынандай мемлекетте, иә, мынандай мемлекетте жанымды берсең де, қанымды шашсаң да, мынау өте не екен. Жыды деп, татиды екен деп. Мынандай мемлекетте мен не істесем де, құл болсам да, не болсам да, өйткені мен өзімді қылмыскер деп ойлап жүргенде бұлар мені қатты құрметтеді. Мені адам бұл адам деп. Сені бір адам ретінде қарайды. Сен адам, сен мемлекетке заңды келдің бе, заңсыз келдің бе, миллион жүмі сені? Сен бірінші адамсың, құрметтеді. Құрметтеді. Бірінші адам. Өйткені біз толғанда Қытайда толды, Қытайда да адамның қадірі жоқ. Жоқ, жоқ. Бізді айғайлайды, кет, бар, қайда барсаң да. Қытай, Қазақстанда да сол. Қазақстанда сол. Бір жаққа жұмыс істеуге барсақ біз қорқамыз. Өйткені
Odar biz niye katilik istep koyamız ba niye? Odar ayga ömür baqı etse yelde bizge aygaylap qana neğan. Eş qanday yerde şi biz. Mana Amerikan bir siyasetker qart kişilermen men uzaq aralaşmas Amerika gelde. Sonda olar aytat, bırın olar Sovet kulamay turup Sovet odağının elderine. Sonda Sovet odağı elderinin bir ortağı erikşeliği var deydi. Adamdar kabağı sustu deydi. Birine bir kabağın tüyü odur. Aşılı deydi. Kez gelgen mek yerde, kez gelgen nersi aygaylap durgan adamdar deydi. Al Amerika'nın erikşeliği adamdar külüm sürüp duran. Sonu baykan mıydı? Ya, sol. Tanımasa da hala olu deyip aman da sağ. Ya. Sol nısı mağın küştü kattı buna da. Ütkeni... Мен биринчи рет мени сондай құрметтегенге мен қатты әсерлеп биринчи негенде жылағым қатты жылағым келді. Сол кегенден бері сен қылмыскер болсаң да не болсаң да бірінші сен адамсың. Адамсың. Иә, ең бірінші адамсың. Адам ретінде құрметтеді. Көпшілікке түсіндіре кетейін. Жамила Мәкенқызы біздің ата жұртқа ежелден таныс. Мына қазақшаны жақсы білетін қазақтарға Жәмиланың тілі бір қызық сезіліп тұрған керек. Жәмила кішкентайынан 1-ші сыныптан балабақшадан Қытай шоққан қыз. Ол ең алғаш мен ол кезде ата жұрт офисі де жоқ, ата жұрт деген атта жоқ. Арыз жинап жүрмін машинамен. Қасымда ат доктор боп ат емдейтін бір жігіт бар. Менің машинамды айдап жүр. Содан Жәмиланы WhatsApp группадан тауып алдық. Ол кезде қалың аттан бір аттан екі деп аттан 10 группа бар WhatsApp группа. Кімнің туысы Қытайда қамалды, кімнің бала шағасы Қытайда қамалды, күйеуі қамалды, әйелі қамалды. Хабарласыңдар деп үгіттеп елдің бәрін жиып ағамыз. 2000-нан артық адам бар. Одан басқа жаңағы неше түрлі топтар бар жаңағы. Талдықорған ақпараты, Шелек ақпараты, Бәйдібек би ақпараты, жаңағы Жаркент ақпараты, Ертіс толқыны 1, Ертіс толқыны 2. Көп ақпарат бар. Қытай қазағын қорғау 1, Қытай қазағын қорғау 2. Кетеді. Соны тауып алды WhatsApp группадан. Жәмил айтады, мен күйеуім қамалып қалды дейді. Соны қайдасың деп іздеп жүреміз. Алматыда машинамен жаңағы жаңылмасам Айнабұлақ. Айнабұлақта бір үйде тұрасың, екі бала. Yeah, yeah. Сон жаңағы камераны қаратып ал Жәмиленді, күйеуінің ат жөнігім, өзің ат жөнігім айт десем, Жәмиленің қазақшасы бір түрлі. Ай, сен тілің бір түрлі ғой, сен қытайша оқып бер десем, иә дейді, онда қытайша айт бол. Қытайшаңның өзі бізге дүниеге жеткіземіз деді. Сол кезден 2017 ғой деймін. Иә, иә. 2017 міне. Ол кезде офисімізде жоқ біз. Ата жұрт дейтін атта жоқ біз әуелі. Сөйтіп арыз қабылдады. Сол кезде бірінші осы Жәмиланың арызын бірінші рет жаңағы уажа жамина деп ана стандарт таза акцентсіз қытайшамен біздің қытайшамыздың өзі акцентпен мысалы менің қытайшамда таза қазақ акцентпен сөйлейміз қытайшаны мен қытайша әрібін жазуын толық білгенмен акцентім қазақша Жәмила сөйтіп таза акцентсіз қытайшамен сөйледі бірден халықараға жеткізіп сол күнгі медиаға шығарып үлгердік міне содан бері Жәмила Қазақстанда саяси белсенді арызданып әкесін шығарды, арызданып бауырын түрмеден шығарды, арызданып күйеуін түрмеден шығарды. Енді тағы бір нәрсені ескерте кетейік. Жәмила менің келінім. Жәмиланың ұзатылып барғаны менің туған жерімнің жігіті. Браталарының, Тақия. Мен сол бір ауылдың баласымыз. Ал енді менің бұл жерде айтайын деген, бұл Жәмила біздің ауылдың келіні болғаны маңызды емес. Маңыздысы ол өзінің бір жолда үш туысын араша түсіп бәрін түрмеден шығарды. Бәрі қазір азаттықта, бәрі еркіндікте, бірақ сол анау концлагердің дәмін татты. Егер Жәмила іздеушісі болмағанда, мүмкін дер уағында іздемегенде мүмкін сотталып кетеді. Иә. Сотталып кетсе артынан ол ешқашан жаңағы фәннан деп жаңағы Қытайдағы делоны қайта қарап ешқашан ол шықпайды. Иә, жоқ болды. Ерте арызданғандар ерте құтқарып қалды, кешігіп арызданғандардікі сотталып кетті. Енді сол кезден Жәмиланы білеміз, енді Жәмил одан кейін де өзінің туысын ғана емес, басқа да белсенділік болды мысалы. Сайра Сауытбайға бостандық сұраған жиналыстардың бәрінде болдым. Иә, болды. Бәрінде болдым. Сайраға бостандық деп. Иә, айқайлап. Көшеге шығып айқайлап. Енді тағы да мына жұртқа бір қызығын айтайын. Стамбулда қанша уақыт өмір сүрдің? 2 жылға жетпейді, бірақ та. 2 жыл, иә? Аха, 2 жылға жоқ деш. Ал өз жерде өмір сүру қиын болды ғой. Қиын болды. Ал жарайды, Стамбулда енді жұрттың бәрі біледі. Стамбулдан бірінші жаңағы Бразилияға келгенде сендерде Бразилияның визасы болды ма, жоқ, визасыз қабылдайды ма? Жоқ, жоқ. Визасыз тіке.
Өйткені Қазақстанның паспортына Сан-Паулу, Бразилия не? Бірай. Визасыз. Визасыз. Ага. Сонымен тіке Бразилияға шейін ұшып келдім. Ұштық. Ага. Ал сонда Сан-Паулуды аэропортта ешқандай анауымына сұрақ сұрамады ма? Сұрады. Біз Сан-Паулудан шыққан кезде үшеуміздің жолын тосты. Ага. Сосын қайда келе жатырсыңдар, не үшін? Саяхат деді. Саяхаттап келе жатырмыз деді. Сосын паспортымызды көрді. Паспортын көріп, сосын бізден кері қайту билетті сұрады. Кері қайту билет бізде бар. Көрсетті. Кері қайтатын билет алып қойдыңдар? Алып қойдық. Онлайн? Иә. Стамбулдан? Стамбулдан, иә. Алып қойдыңдар. Оны қай жерден кері қайтатын қып алдыңдар? Жаңа қай қаладан? Стамбулдан кері қайтатын. Жоқ, мысалы сендер оңтүстік, жаңа Бразилиядан кері қайтатын ба? Жоқ, басқа Мексикадан кері? Біз мысалы Бразилияға шықтық. Бразилиядан, Сан-Паулудан ана қайтатын билетті сразу сол жерден алдық. Соны көрсеттік. Ол оны сұрады. Яғни сендер Стамбулға кері қайтатын адамсыңдар, туристсіңдер. Иә, біз бүйтіп алдық. Стамбул, Бразилия, Сан-Паулу. Сан-Паулу, Стамбул. Стамбул. Ал кері қайтатын билеттердің уақыты бір 15 күн, 20 күн кейін бе? Бір жеті. Бір жеті. Яғни сендер сонда Бразилияның кеденін бейне саяхатшымыз деп алдап соқтыңдар. Иә. Бір жеті қыдырып көріп, Америкаға жету үшін жол бойы отырып. Ал ана қайтатын билетті қайтарып алдыңдар ма өздерің ақшасын? Жоқ, мүлде төлеп тастадыңдар ма? Қайтаруға болады. Қайтарып аламыз. Өзің алдың, өзің қайтарып аламыз. Әлі қайтармадық, бірақ та қайтарып аламыз. Қайтарып аласыңдар, иә? Қайтарып аламыз. Яғни өзің алғандықтан. Енді осы жерде бір нәрсені білгім келеді де, қазір бір алаяқтар пайда болды. Соны айтып кетейін деген жолда мен көп қазақтарды көрдім. Бір қазақ бала бар, жүрегім қатты ауырып кетті. Ол қайнағасымен не? Қайнағасымен бір қазақ балаға, құдалық бір қазақ балаға алданыпты. Одарға қанша екеу билет анау мынау 15 мың доллар дей неғыпты. Жаңа қазақ жігітті, оның қайнағасын. Ол үшінші бір қазақ жігіт алдап соқты. Иә, өйткені ол Америкаға кіргізем, документ бітіріп берем, жол көрсетем деп сөйтіп алып алған. Қанша ақша? 15 мың доллар. Сосын? Билетмен, документпен сол бәрін қосқанда 15 мың долларды. Алып алған? Алып алған, иә. Сосын ары қарай олар ұшырмаған ба сонда? Ұшырмаған, іше алмай қалды. Жоқ, сонда болды, ақшаны қайтармайды. Қайтармады. Сол ақша, сол бала деген сол ақша мен ана қайнағасы ол ақшаны бүйтіп алып шығыпты. Неге? Кредитті алып шығыпты. Енді олар Стамбулда қалды сол деді. Стамбулда қалды. Несі қайтып кетті, қайнағасы қайтып кетті. Өйткені олар даже там ол жері Стамбулда жатқанның өзі шығын. Шығын, иә. Уже ақша қалмады. Сосын олар Стамбулға қайнағасы қайтып келді, өзі сол жерде қалды. Өзі де бір түрлі түрі өзгерген, өзі деген мінезі, психология жақтан бәрі кеткен. Өйткені енді бір нәрсе, Стамбулдан жаңа мысалы кез келген Латын Америкасына ұшу екі адамға 15 мың доллар болмайды. Ұзаса 1000 доллардан 2000 доллар күйеді. Сонда ар жағында 13 мың долларды не қайтарып бермейді? Бітеді. Сендерге документ жасап бердік дейді. Қандай документ? Сол өтірік қой. Америкаға мысалы біз келдік, иә. Ешқандай документ жоқ. Ешқандай документ жоқ. Не документ керек? Ештеңе керек жоқ. Керек емес. Енді ана шекарадан, енді шекарадан кіру үшін, енді біреудер кіргізіп қояйық деген үшін, олар 1000 доллар алу үшін ол болады. Өйткені бізбен бір 2-3 жігіт кезікті. Олар біз Линасодан кезіктік. Олар 1000 доллар төлеп немне кіріп кеткен. Линасо. Линасодан. Ол қай ел? Линасо деген сол Мексиканың Мексикада Америкамен шекаралас жер. Енді осы жаңағы алаяқ алданған екі қазақты сен Стамбулда көрдің ғой, иә? Стамбулдан көрдім. Обалды болып жылап жүр. Иә, иә. Қазір шынында осындай алаяқтар көбейіп кетті. Менің жекеме де шығып мессенджер арқылы
жаңа Instagram аркылы, Telegram аркылы маған шығып, осы алаяқтарға алданып қалған қазақтарды көбейіп кетті. Енді сөздің шыны керек, өздері арып ашып, тас басып, жат ел жат жұртқа тіпті қауіпті жолға. Сондай қауіпті елдерге, мысалы, Колумбия деген енді наркотиканың қылмыстық топтардың ордасы. Колумбия деген бүкіл дүние жүзіндегі есірткінің ордасы. Мексикада солай. Фентанил жасанды химиялық есірткі Қытайдың ордасы, сол Қытайдың есірткісі Мексика арқылы дүниеге тарайды. Қылмыстық топтардың ордасы. Осындай қауіпті жерлерден кесіп өтетін қазақтың енді жанын шүперекке түйіп алып өтетін қазақтың ақшасын алдап алатын қылмыскерлер енді сөздің шыны оларды енді қандай жазаласаң да жазаға лайық адамдар. Өзінің қазағын өз алдайтын. Мысалы, Америкада ағабайша айтқанда есектің артын жусаң ақша табатын жер. Yeah. Еден сүртсең де 3000 доллар, 5000 доллар. КамАЗға шығып, егер бүкіл емтиханнан өтіп, аман есен КамАЗға шығатын болсаң, онда оның айлығы дегенің ол тіпті де жоғары. Мысалы, қазірдің өзінде жай былтыр қашып келген жігіттердің мысалы 7000-10000 доллар айына қара жұмыс деп кәдімгі жүк таситын жұмыстар істеп, қолымен жаңағы супермаркетте олар ақша тауып жүр. Ал КамАЗдағылар 15000-25000 долларға дейін тауып жүр. IT мамандар олардан да жоғары табады. Кәсіби аспаз, кәсіби ағаш шебері, кәсіби бірдеңе құрастыратындар оларын тіпті жақсы табады. 10000 доллар былай да былай табады. Ал енді жаңағы алаяқтар әр адамнан сонда бір табатын сол 10-15 доллар ақшаны дұрыстап істесе бір айда табады. Бірақ сол үшін Құдай бір ретке беретін, бір дақ түсе екінші қалпына келмейтін мына бет деген нәрсені төгіп жүрді. Ол енді өте жаңағы сұмдық. Жаңағы алаяқтардың атын егер қаласаң әшкерелейсің ба? Сол атыны білмейді екенмін. Өйткенісі, не деймін? Ана бүйтіп айтқан, ана алданып қалған адам айтады осы құлжалық. Құлжалық, құлжалық. Онда іздеп тауып алуға болады. Іздеп тауып алуға болады. Ол айтқанда құлжалық, оны мен де білмейтін, Ерлан деген бір бала. Енді бұл жерде былай, енді алаяқ дегенде өте көп қой. Мысалы, біздің өзіміз ата жұрттың өзі Қытайдағы қазақ тақырыбын көтереміз дегенде, біздің өзімізден мысалы алаяқтан мысалы 2-3 шықты арамыздан. Біз жаңа өзіңді сен ең алғаш сен 2017 жылы Айнабұлаққа іздеп барып, сен тұрған квартираны әрең іздеп тауып жаңағы мал дәрігерін болып істеген жігіт екеміз жұмыс істегенде біз ештеңке ойлаған жоқпыз ол кезде. Бірақ сол кезде анда бір адам, мында бір адам, 2-3 адам болып арыз қабылдап жүрді. Кейін біздің адамдарымыз көбейді. Қасымызға неше түрлі адамдар келді мысалы. Бірақ біз оның бізде мүмкіндік жоқ, сен алаяқсың ба, шекесінде жазулы тұрған жоқ. Сөйтіп жүрсек, біздің айналамызға мысалы тақиялы шайтан деген алаяқ келді, Қыдырәлі Оразұлы деген, ол таза оригинал алаяқ екен. Біреудің шаруасын бітіремін деп ақша алып алады, ол біздің тобымызға кіріп, қысқасы өзінің танымалдығын арттырып, тіпті де көп адамның сеніміне кіріп, тіпті де көп адамды алдау үшін жұмыс жасаған екен. Біз білмедік. Одан кейін де басқа алаяқтар келді мысалы. Неше түрлі алаяқтар болды. Сондықтан бұл өмір. Өмір. Мысалы, Иса пайғамбарды Юда сатты. Пайғамбарды Юда сатты. Сол үшін Иса қастандық ұшырады. Солай болды. Сондықтан бұл жерде алаяқ мәңгі бақи бар. Қияметке дейін бар. Ешкім әулие болып, кімнің алаяқ екенін білмей. Сондықтан жаңағы жігіттерді алданды. Бірақ біздің мақсат енді қалған қазақтар алданбаса екен дейміз. Енді жаңағы Жәмила, сөйтіп Сан-Паулоға келдің, қайтарып беріп көрсеттің. Сонымен олар сенді, сен туристсің. Одан нені сұрады? Нотел бұрын. Хотел. Хотел бұрын. Хотел бұрын. Хотел бұрынды сұрады. Қонақ үйдің. Қонақ үйдің несін сұрады? Бұрындарын. Бұрындарын. Оның ақшасын төлеп бердіңдер? Иә. Онлайн. Сол қонақ үйге барып жаттыңдар ма, жоқ жүріп кеттіңдер ма? Жоқ, сол жерге барып жаттық. Сан-Паулода. Сан-Паулода, иә. Ал сол бір түн жаттыңдар. Бір түн жаттық, иә. Ертесі сосын Сан-Паулодан немнеге? Сан-Паулодан неге? Багада. Багадаға ұштық. Багададан Медельинға ұштық. Колумбия. Колумбияға ұштыңдар. Бразилиядан шықтыңдар. Ол кезде Медельин ол Колумбия. Иә, қылмыстық ел. Қорқынышты ел. Енді Колумбия сол жаңа Медельинге барғаннан кейін ары қарай жаттыңдар ма Медельинді?
Medellin'de 2-3 gün jattım. Bu yerde neden? Her bir neden çıktık. Misalı biz Medellin'den çok biz ana San Polo'dan neye kirgen kезде ol neni köp sıraq suradı. Ne üçin barıp jatırsızlar? Hotel burun кері қайту билет бәрін сұрады. Сосын бұл жерге турист десем, қандай туристік жерді білесің деген сияқты сұрақтар. Оны қай жерге барасыңдар дегенде, оны біз алдында дайындалып болғанбыз. Әрбір жерге шығатын кезде біз мысалы интернеттен көреміз бір екі жерді. Соны айтып бересің. Яғни Алматыға турист келгенде қайда барасың? Көктөбеге барам, Медеуге барам деген сияқты. Шымбұлаққа барам деп атын айтасың. Сол Бразилияның Шымбұлағы, Бразилияның Көктөбесін айтасың. Түсінікті. Яғни олар сенің шым турист па, өтік турист па анықтайды. Анықтайды, иә. Сөйтіп емтиханнан өттіңдер. Иә. Алдап соқтыңдар. Иә. Ал содан жаңағы неге келдіңдер? Колумбияға келдіңдер, Медельинге. Колумбияға келдік, Медельинге келдік. Колумбиядан Медельин. Енді Медельин мен Колумбия несі Багада. Екеуі бір не ғой? Бір мемлекет. Бір мемлекеттің екі қаласы, екінші қаласына. Өйткені Богатаға келді. Богатадан Медельинге. Медельин енді кішкенелеу қала. Багада. Сосын Медельиндан ертесі бір екі күнде ем алып, Медельиндан неге Манагуаға ұштым. Өйткені сол күні таңертең неге Медельиндан Панама арқылы ұшатын болдық. Сонда біз неде Панамада бізді бір сағат ұстады. Панамада? Панамада. Ұстағанда сол сұрайды, сені дәлелдеу керек. Анандай сенде иминчиншан бар ма, одар дәлелдеу керек. Иминчиншан деген иммиграциялық пиғыл бар ма дейді. Яғни көшіп келу, көшіп кету пиғылы бар ма дейді. Кешіріңіздер, кім қытайша оқыған? Біздің ана орысша қосып сөйлейтін қазақтар сияқты, бүгінгісі қытайша қосып сөйлейді. Дұрыс айта бер, мен аударып отырамын. Сосын сол жерде бізде сендер виза жоқ, ол жаққа бара алмайсыңдар деді. Сосын біз оны дайындап болғанбыз. Бәрін дайындап, біз оған нені сингапурский визаны көрсеттік. Сингапур визасын алып, онлайн алып қойғансың. Иә, иә. Өйткені сингапурский визамен неге кіруге болады? Панамаға. Ол заңның бәрін қайдан үйреніп алғансыңдар? Біз Түркияда жатып зерттедіңдер ғой. Зерттедік, бірақ мен осы жолды жүруші болатындар болса, аз дегенде бір жыл, екі жыл, бір жыл, бір бес ай, алты ай зерттеу керек. Сингапурға мен де барғанмын баяғыда. Мен Сингапурда екі рет болдым ба, үш рет болдым ба? Сингапурский виза болса... Ол онлайн ала саласың ғой. Ана бір тур компанияға бір 150 ма... $150. Сол заманда да, біздің заман, мен Сингапурға барған кез дегенің ең алғаш барғаным 98. 98, одан кейін барғаным 2008 ба, 2009 ба. 2008-2009, 10 жылдан кейін бар. Сонда бір компанияға бере саласың, бір А4 қағазға. А4 қағазға кәдімгі сенің атың, ақпаратың, визаның нөмірі, бір QR код па бірдеңе береді, болды, сонымен шекарадан. Ана А4 қағазды көрсетіп өтіп кетесің. Иә, сол бұл жерде бір не болу керек, бір жігер болу керек. Мысалы, бізде еткен не үшін жігер? Ол Сингапур визасын бердің, иә? Ол сұрады, сендер Сингапурға бардыңдар ма? Өйткені бармағанымыз анық қой, бармадық дедік. Сосын сол визаны көрсеттік. Сосын біз бүйтіп айттық, біз енді саяхатшымыз ғой, қайтқан кезде Сингапурға соғамыз. Ол жерде мысалы біз сол енді әрең жолға шыққан соң қалып қалмайық деп дайындағанбыз. Ал анандай жігер болса төте айтуға болады. Біз Панамада қалмаймыз. Не үшін? Бізге Манагуа мен сенден анандай біз виза. Манагуа. Сосын біз оған сингапурская визаны берген кезде ол алып, сендер бармадыңдар
деп, я бармады кері қайтамыз деп. Сосын ал бер қарап, ары қарап, сосын бізде бір рентген дайындап қойғанбыз. Өйткені кіші Сингапурда Тянжэнь, Юшао, Тянжэнь, Хэймен, Тянжуцзин. А қай селдерге? Кімде? Тянжуцзин Панама. Жүші Панама. Сингапур визасы бар адамдар Панамаға визасыз кіре алады деген құжатты алып алдыңдар. Сол құжатты көрсетті. Өйткені ол әрбір сұраған нәрсенің біз бәрінің дәлелін алып келдік. Мысалы, Манагуаға Тянжэнь жоқ деді. Ал сенде негізінде Панамадан транзит өтпекшісіңдер ғой. Иә, транзит. Соның өзінде келді. Соның өзінде. Келді. Соның өзінде одан Манагуаға сендер бара алмайсыңдар. Манагуаға сендерге де виза жоқ қой деп. Сосын біз Манагуаға да Қазақстанның паспортына Кіммен Тянжуцзин деген көрсеттік. Ананың бәрін алып көрсеттік. Содан ол жерде принтерден шығарып алып бердіңдер? Біз төте неден соткадан телефоннан көрсеттік. Сөйтіп көрсете салдық. Өйткені оның сұраған сұрағына біз бәрін дұрыс жауап бердік. Дайындап қойдық. Жауабын бердік. Сөйтіп өтіп отырмын. Өттік. Ең ақыры Панамада қанша уақыт тұрдыңдар? Панамада бір сағат дейді. А, бір сағаттан өтіп кетті. Одан ана Панамадан кейін ұшатын қаланың аты не? Манагуа. Оған ұшақпен бардың Манама. Эквадордың. Эквадордың. Оған ұшақпен ұштыңдар ғой. Ұшақпен ұштық, иә. Өйткені біз Меделинден неге ұштық? Панамаға. Панамаға бір сағат 20 минутта 30 минут дейін жолдық. Сол жерде трансезона болды ғой. Сол жерде тұрдық. Одан Панамадан шығып неге? Эквадорға. Эквадорға шықтық. Эквадордың Манагуасына. Сол енді сол Меделиндан Панамаға шыққан кезде бізді бір сағат тергеді. Сол жер кішкене қиын болды. Қазақ паспорты Эквадорға неге тіке ұшпадыңдар? Неге Бразилияларың үшіндер? Өйткені Кыргызбейді. Кыргызбейді. Тамышан фейте. Ал Түркиядан ұшырмай қоятын қауіп бар ма? Аттен бар. 100%. Жібермей қояды. Жібермейді. Түркті. Жібермей қояды. 100%. Ал Түрктен жібермей қою ғаннан сақтану үшін Бразилияға жылдыңдар. Содан бар. Ең соңында Панама арқылы алай барыңдар. Ал сонын Эквадорда қанша уақыт болдыңдар? Эквадорда біз Панама неден? Эквадордан неден? Панамадан түстік. Панамадан түсе салып, кеш болған кезде, кеш сағат 2-лерде, кеште болмады, 2-лерде түстік. Түсе салып, бізді алдында мегет деген бір сондай жұмыс істеп. Соған не қылдық? Сөйлесіп қойған біз. Бізді $800 мен адам басында төте Мексиканың Тапачуланына жеткізіп салуды. Эквадордан Мексиканың Тапачуласына, яғни Мексиканың ең оңтүстігіндегі шекарасына $800 кісі басына. Адам басы. Үшеуіне $2400. Ол сол эквадорлық адам ба ол? Жоқ, ол сол ненікі. Иә, сол эквадордың. Оның арасында Гондурасы, Гватемала. Енді екі үлкен не шекара тұстардан өттік. Одан ең соңғы көбі түнде жол жүрді. Гондурас. Гондурас. Гватемала. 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 Одан кейін? Одан кейін сол Тапачула. Тапачула. Оның арасында кішкене-кішкене нелер бар. Ұсақ елдер. Ұсақ елдер бар. Сол ұсақ елдерден сол қашу үшін неден? Манагуадан кейін қайда тіке ұштыңдар? Жоқ, Манагуадан кейін түсіп ол ұшпадық төте немен. Нем, автобус? Автобус бен. Манагуадан сол екінші бекет қай жер? Сол неге келді? Гондурасқа. Гондурасқа келді? Жаяу? Жоқ. Автобус? Автобус, машинамен келді. Манагуадан Гондурасқа жаяу келді? Түн жарымда келді. Түн жарымда. Оған кісі басына қанша төледіңдер? Ол $800 ішінде. Ішінде. $800 соңында Манагуадан Тапачуалаға дейін. Тапачуалаға дейін. Осынша маралық $800. Өз жерде басқа шығын жоқ.
Жок, жок. $800 күнү бурун берип койдуңдар булар? Жок, барганда бересиңдер. Жок, 3 рет. Мисалы, Кандурасынан бир бердик. Видималадан бир бердик. Сосун неден? Тапачуладан. Тапачуладан. Сонун менен шу коскондо $800. $800 болду, я. А күнү бурун эң казак алаяктар сыякта алдынан алып алат акча. Жок, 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 жок. Жок, айтып алдына бермеди. Одар да алдында алмады. Алдында алмады. А одар сүйлөшкөн кезде бизге битип айткан. Biz neden nemne ne tüsken yerde Managua'dan tüsken kezde $170 aldı. Sosun ar qaray neden keldik? Hondurasqa keldik. Hondurasqa kelgende o yerde 270 aldı. Odan qalgan 300 nesini neden eng soңғы neden aldı? Tapachuladan aldı, iya. Bunun içinde $800'ın içinde bizim жолдағы машина, автобус бәрі бар. Жатақ, сосын тамақ. Жатақ дегенде, ой, ол жатақты жол бойы, оның жатақты деген өте жаман жатақ. Елдің ана егінші диқандардың үйі шығар. Иә, иә, сондай. Ол жерге күніне бәленбай жүзін жатқан, кір жалағыз. Ан жағында шошқа қорасы бар. Иә, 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 сонда шошқа қораға жатып кеткен адамдар да бар екен. Шошқа енді жаңбырдан қорғану керек қой. Сосын тамақтарда сол бір күнде бір бақ тамақ алып береді бір су. Е, болды ғой. Бұл аштан, аштан өлмей аман есен жетсеңдер. Күн бойы сол. Ал сонда жаңа автобус анауында жаңа бір шай ішіп отырғанда айттың, шегіміз түсіп қала жаздады деп. Е, онысы мына неден самолеттан түскен соң, Гондурас Витималадан енді арасында және Тапачулаға жеткенше бір кішкентай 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 мемлекеттер көп қой. Содардың несінен қашу үшін. Ана елсізден жүресіңдер. Сосын таудан, қостардан, тексеру түйіндерінен қашасыңдар. Иә. Егіз атыздарынан. Егіз атыздың ортасында ана жол деген машинаның ішінде деген шегіміз шығып кетейін деді ғой. Одан бір жерлерге адам өте көп, бізді пресс деді ғой, ана жел жетпейді, өліп қала салдады ана ненің ішіне. Автобустың ішіне. Иә. Тығып газельдің ішіне. Иә, адамдар тер деген су сияқты. Ыстық жағы болсын. Ыстық ауа жоқ, шыдамай кетті. Сөйтіп сөйтіп одан жолда, өйткені ол біз заңсыз жолдан келді. Сосын ол қашу үшін бәрі сол түнде. Түнде жүресіңдер. Таудан. Кім? Мына енді шырақты қағып кетпе. Жаңағы таудан түнде жүрдіңдер, сонда қаралар, қытайлар, өзбек. Ой, өте көп. Қырғыздар ең көп, өзбектер ең көп. Сосын қарада қытайлар. Бәрі бар. Бәрі бар. Мұсылмандар. Мұсылмандар. Арабтар. Бар, бар. Бар, иә. Ауған. Бар, бар. Бәрі бар, иә. Бәрі бар. Енді инду жан, пакистандықтар. Бәрі бар. Айтау қысым көргеннің бәрі қашып. Бәрі бар, бәрі бар. Америкаға жетудан сайын. Ал жаңағы мемлекеттер оны саудаға айналдырып отыр. Сөйтіп егі сатысының ортасынан қашасын. Одарға жақсы болды, иә, жақсы сауда болды. Адам басыдан ақсал. Сыпырып отыр. Иә, сыпырып отыр. Отарды әрбір шекарадан өткізеді. Осы жуырда ғана мен бір жігіттерден әңгіме естідім, бірақ ашыққа шыққысы келмеді. Бір келіншек әдемі жас, қанша деді, 25-26-дағы қыз жігіттер екен, жаңа дүниеленген. Соны анау Колумбияда бандиттік топтар, ана қыз енді өте сұлу қыз екен, әлгі бойызын модель болатын. Жігітке тіке тез келіп, келіншегің бізде қалады, сен тірі қалғаныңа разы бол деген. Ана жігіт ары бері талпынған, бірді қойып талдырған, шекесіне тіке, жаңа кішкене мини пулеметті әкеп шекесіне тіке тіреген. Жігіт амал жоқ кеткен, қызды бақыртып шақыртып алып кеткен дейді. Қазақ. Енді мысалы алдыңғы жолы тағы ақпараттар Азаттық радиосында да жариялады. Анау жаңа өзің айтқандай ана мини кеме. Кеме деген аты бар, кеме тек бір моторы бар. Анау білегіне жаңағы кокаинді деп сіміріп алатын бәле есірткіні. Ана кеме секіргенде дейді, аспанға бірге ұшасың дейді, кеме толқында секіреді дейді. Кеме дегенің бұл құрттай бір газелдей ғана зат дейді, құрттай. Сол секіреді дейді, толқындар оған. Анау қарамайды дейді. Сонда
Uşaktağı balası suğa uşup ketken. Әйел тоқта десе тоқтамайды, тоқта десе тоқтамайды. Содан жаңағы қазақтар тоқтаңдар деп бақырған. Сөйсе анау алғанда қолында пулеметмен аспан қарап, бәрін төбесінен атқан ғой, енді ата салам деген. Көз қызарып кеткен, кокаин анау есірткіше болған. Әйел ана баласының күйігінен суға секірген. Біраздан кейін есі шығып аңырайып тұрған күйеуі. Аңырайып тұр енді. Әйел суға өзі секірді. Ол да секірген дейді қазақтар. Енді сендер бұл ауматтан құдай сақтап аман жетіпсіңдер. Су ішерлерің бар екен. Ал жаңағы айтқан не іш анау машинаның балонның үстіне тақтай ше келеді. Ең соңғы біз ең соңғы тапа неден немене недегі видималадан негерім өтеміз ғой. Гватемаладан. Гватемаладан тапачылардың арасында бір не бар. Сосын теңіз ба өзен ба? Өзен. Өзен. Бірі бізді ой отырма мотоциклге де отырды біреуімізді біреуімізді алып бір бірден мотоциклден қасқан моточкадан таңертең моточамен соның өзіңнің қасына әкеп қойды сосын енді кішкене демалайық десек тез тез болыңдар болыңдар мынаған шығыңдар деп қарасам астында ана машинаның дөңгелегі балоны доңғалағы иә төрт балон сосын тақтай шегелеп қойған соның үстіне кеме мотор мотор жоқ ескірпен ба иә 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 мынандай ұзын ағашпен бүйтіп иә ұзын ағашты жерге шашып сосын ортасына келген кезде кішкене қорықтық шынында енді көп нені естедік қой енді естеуіміз бар ғой қатты қорықтық бірақ та енді амал жоқ шығып алдық соған өттік қатты ұзақ емес бірден жарты сағаттың ішінде жарты сағат ана ешқандай жақтау несі жоқ құртақтай да қалқып жүрмін сосын бізді ана гондурасы видималарда арасында кішкене газельге де басты автобусқа да басты түнде де анада жынды айдайды ана машинаны анандай жолды машина деген бүйтіп секіріп кеткен иә олар өйткені ше былай олар қорықпайды екен адам өле ма өлмей ма өйткені мен ойласам не үшін қорықпайды десе адамның жараланған қала ма өліп қала ма деп ойлап жауап бермейді олар олар жауап бермеген сен ол елге заңсыз келген адамсың және ол елдерде демократия жоқ қой иә бәрі құрған қылмысқа батқан елдер иә соны ойладым олар ешқандай өйткені өздері ешқандай жауапкершілігі көтермеген соң қорықпайды екен өлесің ба өлмейсің ба олар ақшасын алса болды бәрібір жесе болды өйткені ең соңғы неде газельде бізді деген пресс дейді ғой адамның үстіне адам ол жақ қандай ыстық шілденің ойлаңызшы біз деген жобаңды жүрегінде жүрегі ауыратын адам болса өліп кетеді мен деген ең соңғы тұрып түсіп кетем болды кетпесем кетпей қалсам қалай деп не қылдық екі ұлың біреуі 14-те біреуі 7 жаста біреуі 7 жаста Қазақстанда өмір сүру мүмкін болмады болмады және кембінің қудалауына ұшырады иә өйткені ол жерде иә қайда барсаң іздеп жүрген мысалы мен ол жерде Қазақстанда мысалы мені жұмыс орнынан ұстап кеткен жұмыс орнында оған одан бір рет ана жұмыс істеген жұмыскерлермен неге барып келгенбіз ғой қытай консулдығының алдына сол сендер ата жұрттайжолап қойды арыз беріп қойдыңдар ереуілге шығып қойдыңдар сондай бір мемлекет әсіресе қытайдың мемлекеті болса үйінің қасында сондай адамдар не қылады күзейді күзеп тұрады ал сөйтіп жаңағы тапашолаға жеттің иә ортада жаңағындай мотоцикл келмей не кезіксе соны отырмаған нәрсеміз қалмады өмірде анау латын американың диқандарының жаман үйлерінде жаттық біз бығыжығы бір үйде бәленбай адам ойбай ана үйдің ішісі білмеймін өздері
Атеге бизди мазақтап жатқызған ба, өзде жатама білмеймін. Ана адам жататын жер емес. Адам жатады. Және ол үйге бығы-жығы бірақ бәрінді жатқызып тастады. Иә, бәрін. Неше түрлі жұпара қыған, сасыған, құрттаған. Қақысы жоқ, ол сенің ешқандай неңді ойламайды. Қақысы жоқ. Сөйтіп. Сонымен Тапачула, Мексикада болды. Тапачуладан біз неге? Неге Тапачуладан ана Линасоцы Американың чегараның ортасында да және көп жол жүрдің. Жаяу. Оған автобус. Көп, автобус. Біз автобус. Бірақ та бізбен былай болған. Біз Тапачулада және бір қанша қазақ қане е? 1, 2, 3, 4, 4 қазақ жігіт көрдік. Біз менде кішкене бала болған соң бізге оңай болды. Бірақ та бірге жүрейік деді. Сосын Тапачуладан кешкі автобус сағат бір ондарының автобусына шықтық, Оахакаға келеміз деп. Бірақ та сол бірінші автобус түнде, атеге түнде жүрсін деп. Сосын бір 15 минут па 20 минут айдағанда автобусты тоқтатты. Тоқтатып, сосын оның анам ішіндегі адамның көбіні қырғыз, өзбек, қазақтардың бәрін түсіріп кетті. Мен ана кішкене ұлым алдымда ұйықтап қалған. Түсірмеді. Бірақ та үлкен ұлымды түсіріп кетті. Үлкен ұлым түсіріп кеткен соң, сосын мен де тұрдым. Енді не болса, мен де бірге түсейін, оны жаңғыз тастап. Енді осы бір ұлымды тастайтын емес. Енді түсейін десем, ұлым жүгіріп келді, не болды десем, ұлым өз айтыпты. Менің мамам автобуста, мен 14 жастамын, мен мамамдан қалсам болмайды деп. Сосын ана бізбен жүрген қазақтардың бәрін алып қалды. Сендер шығып кеттің. Біздер кеттік. Сол ұл кемалетқа толмаған екі ұлың болған. Иә, иә, иә. Яғни ұлдардың бұл жерде рөлі өздері болды. Ал ана қазақтар ол жерде алып қалды. Енді олардың күні не болды? Олардың күні әбден. Ана құм таудың ішінде олар жаяу жүріпті, ана ыстықта. Одан жарты жолда ақшалары біткен. Енді картада ақшалары бар. Ақша шығарайын десе, картада ақшаны шығаратын банкі жоқ. Не жолда не жоқ. Такси жоқ. Олар деген жүрді. Таза енді өте өте не. Сосын бір жерге барып, бір машинан кезікті. Ол мынандай бір 50 енді қанша 5 километр ма сондай бір жерге $100 адам басына. Оны амал жоқ, онда ақша жоқ, бізді банкоматқа апарыңыз, сол жерден ақша берейік деп. Амал жоқ, енді өлетін емес адам сондай кезде. Ештеңкені аямайды екенсің. Сосын олар ол жерге келсе, ол жердің банкісі жұмыс істемеген. Сосын айдалада жерде жатқан. Жатып ертесі жұмыс істегенде кішкене ақша алып. Далада жаттыңдар? Далада, иә. Ой, жолдан келгендер бәрі сол далада жатқанның өзі. Шөпте? Иә. Шымда жатсын? Қазір кезіксе сол жерде жатады. Қонақ үй жоқ? Жоқ. Өйткені сол содарды автобустан түсіріп кеткеннің өзі бізде жол бойы 4-5 рет не қылды. Сол күні мен әрбір паспортқа бізге үйреткен ана паспорттың бірінші бетіне 500 песо. 500 песо? Мексиканың ақшасы. Ол қанша доллар болады? 500 песо бір 150 ма? Ой, ондай көп болмайды ау. Ондай көп болмай ма? Теңгемен қанша екен? Тұра тұр, иә. 500 песо деген бір 10 доллардай ақша шығар. Жоқ, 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 10 доллардан көп. 15 пайыз. 15 доллар. Сондай мен сізге 15 доллар дей. Сондай жол бойы шықты. Сосын біз мен ана алдында маған айтқан еді, Жәмила, паспортыңға 500 песо, 500 песодан дайында сенде 3 адам. 3 адам сен сосын немене? 150 сенде сосын 150-154 рет болғанда қанша? 500 песо 30 доллар екен мөлшерімен. 28-ден 77 доллар. Сонда 30 доллар болғанда әр жол 30 доллар пара береді екенсің кісі басына. Иә, иә. Жолдан деген ең соңғы рет енді былай бір бетіне не қылған адам. Мен паспортымға ол кезде менде
kansa 500 o kезде мен ар жолучу 500 питонны анадар алып кетти ма келишкенин дайындап кыстырып коюп коям. Сосын келди паспортту берем өздер со бийтип тага көрүнбөй тыгылып туруп алып алып чыгып кетти. Яны Казакстанда вариант бар да шу жерде де. Я бар. Казакстанда Россиялык пара паракорлук Мексикада. Я я. Сосын эң соңгу кийинде ол булай экен ана беттерди ораган нелер чыгып Полиция да эмес. Рекит. Кылмыштык топта. А, не кылып, сусун мен ана паспорттагын, паспортту алмайм дейди. Сусун булай не кылады? Мен отурып калдым, карап калдым. Сусун паспорттун ичиндеги пицоны берсем, аны алып алып, аз дедим а мен сумкамды. Тартты да ичиндеги акчаны бетип сап алып кетти. Канча акча эди? А мен дайындаган бир 6000 песо. Ойбай, 500 песо $30 болгонда. 1000 6000 дегенин ойбай 12 12 30 12 30 360 $360. Я я, 300 неше доллар. Я я, 350 доллар деп болду. Я. Соган сүйтүп жолда оңой эмес, үткеніші, біз қашып үшін бәрі түнде жол жүреміз. Түнде жолға шығамыз. Одан одардың жол бойы не десе жия-жия деп айтқанын істеп. Ал содан жаңа Тапачуладан ары қарай қай бекетке жүрдіңдер? Тапачуладан Вахакаға келдім. Вахака, одан қай жерге? Вахакадан Мисика Ситиға келдім. Яғни Астанасына. Иә, Астанасына келдім. Одан Мисика Ситиден ары қарай неге келдік? Ана Линасо, сол ең соңғы. Ең соңғы. Линасодан шекарадан өте шықтым. Пендинге келдім. Ал Линасо мен Американың қай жері шекарасы өтетіні? Не дейді? Қазір ұлым білмесе. Калифорния емес қой, Сан-Диего емес қой. Жоқ. А, Техас па? Иә, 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 Техас. Иә, иә, мен тұрған жер ғой. Иә, иә, Техас. Техас деп қоямын. Ол жер ел пақ сой емес па? Техас шегері ел пақ сой. Иә, иә, иә. Ой, ба, құмда от. Құмда сары құм басқа жер. Иә, иә, иә. Ал енді сонда жаңағы қазір көп осы менмен жеке хабарласып кейбір адамдар жаңағы сөйтіп жатады. Мысалы, Манагуадан жүре алмай, тұра алмай жатырмыз деген адамдар бар. Мен айтамын, мен бұл жолды білмеймін. Бұл жолда менің шаруам жоқ деп қоямын. Ондай да болуы мүмкін. Өйткені біз шыққан кезде бірінші сөйлесіп қолдық. Манагуадан біздің алдымызға шығатын адамдар. Өйткені ол Манагуадан жүре алмайтын, ол да мүмкін. Өйткені ол жерде ешкім жүре алмайды. Біреу алып жүрмесе. Мысалы, біз алдында Медел деген бір кісіге сөйлесіп қойдық, бізде үш адам деп. Медел. Бізді сол ол біледі екен. Ал Медел сендерді Манагуадан сол келесі бекетке автобуспен, көлікпен алып жүрді ма? Жоқ, ұшырды ма? Жоқ, автобус. Ол өзі бізді желік қылады. Сол жолдан біреуге бере салады, ол ақшасын алып. Сол ол біреуге береді. Ол біреуге береді, ол біреуге береді. Иә. Сол ол автобусқа да отырдық. Не кезіксе, одан машинамен алып жүрмейді. Жаңағы адам алдына шығады, ақшаны алып алады да сені келіске. Мысалы, бізді Хондурасыдан ана Гватемалаға. Гватемалаға. Хондурас Гватемала. Ол жеткізуге. Иә. Мысалы, бізді салып кетті, ақшаны алады да, автобусқа ма, газельге ма, неге салып жібереді да. Келісік адам айтады, бізді суретке түсіреді. А, соны жіберіп береді. Сосын суретті ана жаққа автобусқа салып етсе, біреу келеді жететін кезде. Мынау кім, мынау кім. Біз қарасақ, а, біз. Яғни бұл жерде сонда сендер соңғы рет ұшақпен ұшып тоқтаған жерлер емес, Манагуа. Манагуадан ары қарай автобус, газель. Жаңағындай кеме, мотоцикл, жаяу, далада жату. Иә, иә. Яғни Манагуаға барғаннан кейін ұшу тоқтайды деш? Ұшу тоқтайды. Сол Манагуаға дейін ұшып келдік. Рахат. Иә, ол Манагуадан кейін Линасоға дейін. Сол жүріп, қасып. Мотоцикл, газель, автобус, кеме, бәріне отырмағанымыз қалмады. Мен былтыр сол тура жаңағы өзім өткен Техастың жаңағы шекарасына бардым. Қазір ол қаланың аты есімде жоқ.
Мен үжүлү жинасқа барғам. Елпасо дейтін қаласында болдым. Ұмытып қаппын қазір көп аттарынша. Маған ана қазақша емес атаудың бәрі миым онша көп тұрмайды да. Менің миымда бүкіл программа тек қазақша. Сон Елпасода болдым. Өте құмбасқан қалалар. Қыраттар, таулар, сары. Анда-санда ормандар кезіген. Сосын қысқа енді ары қарай Тексастың арғы бетіне барғанда барып ірі таулар мен ірі ормандар болмаса ана Мексика жағы енді тура құм енді бір арабтың даласы сияқты. Ойбой біз ана ормандықтан атыздықтан қашқан кезде жүрген кезде ше сол жердің ауылда жасаған нелерді көреміз адамдарының жүздері. Соны түсініп бола алмайсың ана бұл үйге адамдар жата ма десе ол үй деген даже тамы да жоқ ағаштар бен адамдар соның ішінде жасайды. Латын Америкада. Иә, өте. Кедей. Иә. Жоқшылық. Елисодар, кедей дегеніміз дұрыс па? Мен ойлаймын, елисодар сондай өмір сүру керек, сондайды жақсы көре ма? Сондай одардың жарасы солай ма? Өйткені мен ойлаймын, мына 21-ші ғасырда. Аха, ондай болмайтын шығар, болмауы мүмкін. Елисодардың несі? Өмірі сонша көмес. Сигаш. Мысалы сол құлдыққа сол халық лайық болып тұр ғой. Мысалы іргесінде көрші Америка тұр, әлемдегі ең бай, ең қуатты ел. Иә, сон таң қаласың да, біз мысалы шекарадан өттік, иә, өте салып, енді мынандай ғой, бір ортасында. Өте салып, екі жақтың несі мүлдем бірдеңнің ішінде өзгеріп. Өзгеріп шығады. Ана жолдары, үйдері, адамдары, ағардары да солай. Өзгеріп шыға келеді. Ана жақ сондай жақын. Кедейшілік, жоқшылық. Одан ол жақтың адамдары да әрбір адамның түрінде сол анандай бір, не дейміз, күлкі нені көрмейсің. Сәбеттің адамдары сен. Ренжіп жүреді. Әсен. Жоқшылықтан. Әсен жүрші. Анандай біреумен соғысуға, біреуге жұруға дайын сияқты. Сонда ойлаймын, шүкші тану шүкірі дозай анандай. Не күтіп отыр ма? Жан күтіп отырған дейсі. Жоқ, ол бұлай ғой, ол жерде қылмыс артқан. Есірткінің ордасы, бюрократия, коррупция, бүкіл жаңағы адамзаттың айналысып отырған бүкіл қылмыстығы сол жақта. Адам саудасы, бала саудасы, жаңағы жез өкшелі, қару-жарақ саудасы. Химиялық есірткі бәрі сол жақтан шығады. Сондықтан олар құру әбден, олардың халқы да билігі де құрған, билігі де жаңа қылмыстық топтар бар, пулемет көтеріп шауып жүретін. Енді мысалы Совет одағының халқы, мысалы Ресейдің халқын қара. Орыстар білімді, өлген орта мектеп бітірген, жоғары оқуға түскен, жоғары оқу орнында университет, колледж бітірген орыстардың пайызы дүниеде алдыңғы орындарға жетеді мысалы оқыған. Бірақ мәселе ілім білімде емес, қолдағы дипломда емес, олар құл болып үйренген. Путин алды да міне қазір 1 миллионға жуық орыстың мысалы 300 мыңнан артық орыс өлді ресей азаматы. Міне ол 300 мыңнан артық орыс өлді, 900 мыңнан артық орыс мүгедек кемтар болды. Бір орыс мәудеп көтеріліс жасамай, сол Путиннің айдағанына отқа секір десе отқа секіріп, өл десе өл, мүгедек бол десе мүгедек болып отыр. Неге? Сана, құл. Бағым керек деп ойлап қалған. Украинаға барып, арам өлгенше қолында қарумен бастықтарын атып өлмей ма? Яғни өзің барып өлім кетеді деген. Бәрі бірігіп ұйымдасып, жүзі бірігіп полковнигін атып, 200-ді бірігіп генералдарын атып тастап Украинаға беріліп, біз арам адам арам соғысқа, арам өлімге өлгіміз келмейді, азаттық аңсаймыз деп Украинаға барса, бәріне 10 мың доллардан 50 мың доллар сыйлық беріп жатыр, қолдарына құжат жасап Еуропа, Америкаға жіберіп жатыр, бірден оларды босқындық алып жатыр. Ал олар ондайды біліп тұр, естіп тұр, бірақ ана жалған патриотизм, бағыну, құл, Путин өл деді, болды өлу керек, арақты ішіп алады. Мас, ура! Не дейді, орысша не дейді, білмеймін, тілия народ, тілия русский, тілі великая русский мир дейді да өліп қалады, болды іш жоқ. Не өмір бойы мүгедек болып жүреді. Сана. Қазақтар да құл болып отыр ғой Қазақстанда. Азғантай мың семья ірі пішіріп, бай, яхта сатып алып 500 миллиард долларға. Дариғаның бір тал сырғасы 200 миллион доллар. Бір яхтасы 500 миллиард доллар. Дүниеге өзі
Ayda Дарияга айтып, "Кана өлелем" деп кемесин айдап барат, сен кусап кашып кысып жүрмейди. Дарияга өзү билет. А оган ким берди ол укукту? Неге казактын кызы, Казакстандын азаматы, бүкүл халкаралык акпаратка чыккан Жамила Мәкен бүкүл дүйнө жүзүнө айгылы. Бурунку кужаты боюнча шет эл акпаратына чыкканда кужаты боюнча Жамила Мәжит Мәжит. Энди неге кашып кысып осы күндү көрүү керек? Басына өмүрүнө кауп төнүп. Мисал, ал жалгыз Дарияганын өзү, жалгыз Дарияганын өзү 20 миллион калыкты асырайтындай акчасы бар. Кулубаевта 200 миллион калыкты асырайтын акча бар. Динарада 200 миллион калыкты асырайтын акча бар. Болат Назарбаевта канча акча барын эч ким билмейт. Бул Назарбаевдин өзүндө канча акча бар. Назарбаев кудай биледи. 1 триллиондон артык акчасы текшүп өтсөр эле бул мүмкүн. 1 триллион. 1 триллион акча. Ол бүткүл жер шарына акпал эттендей акча. Сонун баарын берип коюп, казактар жокшулукта, кедейшиликте отурмуз. Неге? Сана кул жаңа өзүң айткандай солай өмүр сүрүүгө тийиспиз деп ойлоймуз. Иә. Солай сыякты баары. Мен сол анандай айтсам. Бирөө мисалы биз сону сол жерден чыплай курсап койгон сыякты, сол жерден секирип чыгарба деген не жок. Обязательно сонда өздерин өзү сол жерге байлап койгон. Ал сен жалпы Казакстанда болгондо мен эң алгач 2017 сенин биринчи видео арыз кабылдаганда, ал кезде айттым го, ата журтта жок, офисте жок, шалып жүрүп үйдө арыз кабылдайбыз. Жаркенттин тауына машинемди таудын этегине коюп ат менен чыгам. Талдыкорганда тауга чыгабыз. Машинем жүрө алмайт ол, ана жеңил машина жип эмес. Таудын этегине дейин барабыз, коюп коюп ат менен чыгам. Ал кезде колумда ноутбугум бар болотун, сот кишкентей сөйтүп жүрдүк. 17-нчи жыл сенен алгач арыз кабылдадым. Сол кезде сен барахолкада иштедиң ба, кай жерде иштедиң? Мен сол кезде барахолкада жумуш иштедим. Сатуучу болуп. Яғни барахолкада какаган аязында дирдектеп туруп, темир контейнердин ичинде турдум. Иә. Өйткени ол кезде күйөөм жаңы кеткен ғой. Кызык сол кезде. Кыста немне? Ой, көп деген не өттү. Мен деген сол кезде 1000 теңге, 2000 теңге тапсам, мен жүге екі баламға бір нан апарғанға, бір сүт құрық қол қайтпаймын. Бүгін балаларға, е, мынау 2000 мына бір нан жетті, сүт соң көтеріп бару шегін. Соған мәз болдым. Соған қуанасың. Иә. Күйеуім кеткеннен кейін. Сонда күйеуім барды да қамалып қалды он жеті. Барды да қамалып қалды. Негізі күйеуің аты кім? Тоқтар. Тоқтар Оспанғалиұлы. Ол бий, мен ұмытпасам ол менен көп кіші жігіт. Бірақ бойы ұзын, дәу жігіт болады. Мына үлкен ұлымды көрдіңіз бе? Иә, сол сияқты. Сол. Иә, мен көргенде Тоқтар менен тағы бір 30 сантиметр биік па, сондай. Иә, солай. Мына кішкене ұлым өзім аласам ғой, елдер айтады анау. Иә. Тоқтар сондай биік, дәу жігіт болған, иә. Ол жігітті де мен көрмегенмін, қанша жыл болды. Көп көп заман болды. Көршісі деп сондай. Көрші болған жоқпыз, бірақ жақын тұрдық. Иә. Жақын тұрдық. Сол бір ауылдыкіміз. Енді қазір Қытайдағы туыстарың аман ба жалпы? Немне? Не деп айтсам болады? Біздің ана үйде әлі менімен сөйлесе алмайды. Сөйлескен жоқ. Яғни әлі құқығын тапты алды. Өйткені біздің ана үйдің ішіндесі ана не қойып еткен ғой, камера вендучи дейді, температура өлшегіш. Соны өмірімде қойып көрген, бұны не үшін қойды деп сұрасты. Мамам айтады, оны не тыңдайды сенді, бақылайды. Оны бақылайды деп айтпады, мамамға айтыпты, сенің үйіндегі вендуя ана 25 неден түсіп кетсе бізге айт деп. Ол Үрімжіде қойған. Біз оны Американың Азат Азия радиосына шығардық, ана температура өлшегіш, газ бұзылып құбырдан газ қашса соны өлшейміз деп неше түрлі аспап қойып қойды. Сосын ана телевизордың астындағы анау кабелді телевизордың анау бір несі бар ғой, ана хабы, роутері. Сосын интернет, оны айтады, мынаны өмір бойы тоқтан суырмайсыңдар дейді. Өмір бойы тоқтап тұру керек дейді. Алдына тіпті кейбір үйлерге ана тоқ жоқ жағдайда тоқ беріп тұратын немне қойып қойған, ана аккумулятор қойып қойған. Соның бәрі ғой. Неге 24 сен бақылап отырады? Телевизор жаңа тоқтап тұру керек, сен бақылап отырады дейсің. Мүмкін телевизордың ішінде камера бар, көріп отыр. Әке шешең Үрімжіде ма? Санжыда ма? Үрімжіде. Қабат үйде тұрады. Яғни жаңа температура дегеніміз сол. Иә.
Soğan al menmen söylese almaydı. Odan men ana nege osu 20-21'de nege konsulatın alınına çıkkanda sol videodardı Kıtay'da körgen ba niye menin ana tuskandarımga meni söylesuge korkadı. Korkadı. Konsultuğa da çıkan Ereulüngdü Atajurt'tun kanalı talay saldı. Omaral Adilbek degen, Dükön Mersimkan, Rakım Ayıp, Nabije Muhammedkan degen Kıtay'dan ne bir itleri Kazakstan'da otur. Olar birden doklat yazıp audar. Mına gençektin atı mınau, küyeu mınau, akesi mınau, bauru mınau, bunun nağaşsının atı mınau doklatı künü boyu jiberip oturat. Olar sol üşin akşalar. Balalar jip minip jür. Yani, o yani Kıtay birden Kıtay'a jetkizip oturat. Al jalpı sen Kazakstan'da sol meğen osu bir jıl burun ba, jart jıl burun kabarlaskanda onunla pasport bermey, fake pasport deyip kıynadı dedim. Ya, men ana oğlumdan mına Türkiye'de mektepte okuğanda nesi pasportın süreği bitip kalan. Sosun oğlumdı ne bir birevge ne jazdırıp pasport jağalau керек болды. Ya. Со не жазып, ветошу. Доверенность жазып, сол барса бітірмей қойды. Ол әлі Қазақстан азаматы емес. Немене? Чешен кемесе бітірмейміз деп. Содан? Одан кейін жүрді 8 ай бітіріп бермей, ең соңғы сосын мен бір айыл, бір ауыл жақтан, не жақта, Челек жақта тұратын. Ақша мені? Ya, sonra işkimge aytpatsa, men aytdım, men işkimge bu jaqta istetpeydi, tek jol jüredi. Ol sonda istetin, sol 300 000. 300 000 tengege. Asıl onun o kezde Kazak azamat emes pe? Kazak azamat qoy, Kazakstanda. Endi oğan degen pasport uzartıp bermeydi. Sol barsa sen Kazak azamat emessin. Kıtay'dan konsulasına barıp, sen Kıtay'dan azamat emes degen anıktama anıktama. Kazakstan'ın jeke güvenliği var, Kazakstan pasportu var. Endi sol uzartıp bere salu üşin Kıtay'dan elçiliğine var. Katı kıynaldı. Men ahır oğlum o jerde kıynalıp ketti. Sosun men aytım barıp aygayla kim bitirip bermese barıp jine barıp jatıp al desem oğlum ol. Ne kılmay, 8 ay mektepten de kalıp. Сөйтіп ақыры болмағанда сөйтіп бітіріп берем деді. Сосын әңгіме шығарма. Мен сол кезде айттым, ата жұртқа видео арыз бер деп едім, қорықтым. Жоқ, қорыққан емес. Ана айыл айтады, сен әңгіме шығарма, мен бітіріп берейін, тез алып кетіп қал бұл жерде ешкімге айтпады. Мен бітіріп бере салайын соның ішінде. Ол сонда жұмыс істейді екен. Енді Қазақстан параның елі ғой енді. Пара енді. Ал жалпы сөйтіп Латын Америкада екі балаңды аузыңа тістеп отырып, Америкаға қош келдің. Біз бұл видеоны түсіргенде ешкімге бұл жолды үйретейік деген ойымыз жоқ. Жаңа Жәмиланың өзі айтты, қандай қауіпті екендігін. Қандай қауіпті екен. Көрдіңіздер? Енді Жәмиланың жағдайы ерекше. Жәмиланың мысалы ол тау асып тас басып келетінде ол қудалау ұшырады. Қытайдан бір, Қазақстаннан екі қудалау көрген адам. Және ол үш туысқаны қамалған адам, үш ойынды күйеуімен қосқанда. Екі баласы міне жалғыз өзі, әке шешесімен міне сөйлесе алмай 7-8 жылдан бері. Қытай тыйым салып отыр. Енді екі баласын жеткізді ана Қазақстанда. Ер азамат екі қолға бір күрек жұмыс таба алмай жүрген. Ер азамат жанын бағалмай қиналып жүрген Қазақстанда екі ұлын міне жеткізді. Қазір үлкен ұлының бойы менен де биік мысалы. Ал өстіп, енді қазір мына ұлын ертіп отырып Америкаға жетіп отыр. Бұл шынында бұл таң ғажайып оқиға, бір киноға, бір Холливудтың бір киносына айтсаң бір сериалға лайық. Үлкен. Шынында. Екінің бірі егіздің сыңары бұндай тәуекелге бара алмайды. Мысалы, егер Жәмила менен ақыл сұраған кезде Түркияда айттың ғой, Түркияда осы жарты жыл болды ғой, деймін.
Жоқ дедім мен. Мен жоқ, сен бұл жол қауіпті. Мен де қазір сөйтіп айтайын деп отырмын. Қауіпті. Мен өтпе дедім. Сен ол кезде Түркиядасың ғой деймін. Иә. Қалманның телефонымен сөйлестік пе? Аға. Қалман Зулқаның телефонымен сөйлестік. Өтпе кетіп не қыма деп. Басың қауіпке қаласың, ол жолға жүрме дедім мен. Мен міне шыныңды керек сөйтіп айттым тура. Жолаушы болма, ол жолда сен балаларың жас. Қиын деп тұрып айттым. Бірақ сен аман есен келгеніңді естіп, мен сөздің ішінде өзім сенер сенбесін білмедім. Ой, мен де өтіп сенбей қалдым. Бірақ та қазір менден сұрағандарға мен айтар едім, жүрмей-ақ қойсын. Өте қауіпті. Өте қауіпті. Сен кейде сол балаларыңның бір періштесі қағып аман қалды. Иә, мен ана кішкене ұлымдың несі сол періштесі қағып мен аман сақтап қалғанмын жолдан. Өйткені елдер менден жол сұрайтын болса, мен асық айтам, мына жолды жүрмей-ақ қойсын. Өте қауіпті. Өте қауіпті. Қиын екен. Өйткені мен өзімнің неімді, ана бір жердесі, ана Гватемалада, Гватемалада. Иә, Гватемала. Гватемалада ана күннің ыстығында бізді не көрмеді ғой, адам ба, мал ма. Мен шықпаймын дегенде нығығап отырып кіргізіп ішінде ұлым бақырап кетті, мен деген тымса алмай қалдым. Тымса алмай? Иә, тымса алмай қалдым. Одан жолдан деген көп жерде қашу үшін деген. Бір ағаш сынып қалған тесік-тесік көпірден жүрдік деп бір кісілер айтып еді. Бір өзеннің үстінде мынандай Мектептіндеп тұратын көп. Иә, оны бізде жүрдік. Ана ағаш түсіп қалған дейді. Ана көпір бүйтіп, ана ағаш, ана жіпке байлаған көпір дейді ме? Жіпке байлаған екі жақта. Иә, қалқылдап тұр. Адам жүрсе бүйтіп. Содан жүрдіңдер? Иә. Астында өзен? Астында, иә. Міне, өте қорқынышты. Жақсы, көпшілік бүгінгі сұхбатымыз, егер Жәмиле тағы бір ұмытқан жерлерін айтам десе, тағы жалғасын табады. Міне 1 сағат 16 минуттық бүгінгі сұхбатымызда міне қазақ қызының таңғажайып тағдырын айттық. Қытайда әке-шешесін 7-8 жыл көрмеген, көрмек түгілі сөйлесе алмайтын. Ал күйеуі Қытайдың консулдығында жатқан, әкесі және бауыры Қытайдың консулдығында жатқан. Сол туыстарын, жұбайын құтқарамын деп ата жұртқа арыз берген. Ең алғаш біз ата жұрт дейтін сөздің өзі жоқ кезде, ең алғаш осы машинамен аралап жүріп, мына шеті жаңа Өскемен, мына шеті Жаркент жаяу аралап жүрген кезімізде осы Жәмиланың арызын қабылдаған мен болатынмын. Ол кезде қасымызда бір мал дәрігер жігіт жолдасымыз бар болатын. Міне сол Жәмила міне қазір Америкада қасымызда. Таңғажайып ертегі, айтсам ертегі сияқты. Біреу құрастырып бір жазушыға фантазия беріп өз қиялыңмен жаз десең де дәл осындай ертегі құрастырып шыға алмайды. Бірақ ата бабамыз көрмеген, атын да естімеген, тіпті біздің өзіміз географияны білеміз деген біздің өзіміз атын айта алмаймыз. Ол оңтүстік қай жақ, солтүстік қай жақ білмейтін жаңа қалаларды, елдерді, мемлекеттерді, тропиканың ыстық белдеуін, ормандарын, саздарын, ұшатын жерін ұшып, кесетін жерін кесіп, көлікпен де, мотоциклмен де, жаңағындай кемемен де, автобуспен, газельмен жаңа адамды пірестеп тығып, ішінен ығап тастайтын сондай қауіптерді бастан кешіп жетіп отыр. Шынында таңғажайып оқиға. Біз тек бұл сұхбатымызды жасағанда бірде бір қазаққа бұл жолды жүрсін деп кеңес бермейміз. Жәмиланың тағдыры ерекше. Ол қазір де мысалы жалғыз басты ана. Екі ұлын аман есен бағу үшін және Қазақстанның қудалауынан, Қытайдың қудалауынан бір, Қазақстанның қудалауынан екі қашып жател жат жерге осы басын тәуекелге тығып отырып, тәуекелге басын ұрып отырып міне жетіп отыр. Осы хикаяны сіздерге жеткізейік дедік. Бір заманның шынайы тарихы. Қазақтың басына келген, алдыңғы ғасырды өткен, тау асып, тас басып, Такламаканның шөлін басып, Тибет асып, жер бетіндегі ең таңғажайып, ең биік 4000-5000 метрлік Тибеттің үстіртін басып, Кашмирге, Үндістан, Пәкістанге барып, Түркия асқан қазақ көші қандай таңғажайып болса. Ал Қазақстан жерінде орыстардың алдыңғы ғасырдағы 5 ретті геноцидінде қырылған қазақтың анау Иранға дейін босқан тағдыры, Тәжік тауын жағалап кеткен, Өзбек құмын сағалап кеткен тағдыры қандай болса, Қазақстанның өз жерінде оңтүстіктің қазағы солтүстікке, солтүстіктің қазағы оңтүстікке,
ortanın kazakı janjakta şaşılgan sol kandık tarih kalay bolsa, kazırgı kazaktın tağdır da solay. Mınau zulüm bilik, Nazarbayev Tokayev'tin mınau bandittik karakşılık jüyesi kazaktardı kentir etip jördi. Kazak öz yerinde özü kul, kazak öz yerinde özü bişara, kazak öz yerinde özü adamzat tarihinde bolmagan sumduk kreditke kul. Yani kolu közürlü ayağı kisendi, moynunda ajırgı bar. Arket arşa, borbay eti borşa bop oturgan bişara kazak öz yerinde özü jersiz. Al onun jerin Orıs pen Kıtay yemdenip jatır, satıp jatır. Oylan kazak, oylanğan kazak özgeni oyatsın. Aman sağ bolıñızdar, hürmetpen Serikjan Bilashulı, jäne Jamila Mäkenqızı.